Окуучулар, сәлеметсиздер ме? Балалар, билим жүрөгүмгө жазылып, осы видеого лайк басып коясыздар ма? Билим дегенimiz не? Жалпы мен билимди интернеттен окуй салгым келди, жай гана бана интернетте Википедияда не айтат деген сыякты, бирок ал не керек? Мен силерге карапайым тил менен түшүндүрүп үйрөткүм келеди. Билим дегенimiz сиз мектепке келгенде әріп, сан үйреніп, одан ары қарай бірнеше табиғат, өсімдіктің түрлерін, табиғат, анау не, мынау не деп, оны бітіріп, университетке мамандыққа түсіп, соң барлығын білім деп атайды. Иә, сіз білімнің арқасында сөйлей аласыз, білімнің арқасында сіз бәрін білесіз, білімнің арқасында сіз өмір сүріп жатсыз. Иә, білім керек біздің өмірімізге. Білімнің арқасында қай мысалы алма екенін, иә, оның ішкі құрылысын білімнің арқасында сіз оқи аласыз. Білімнің арқасында сіз саяхатқа шығып, мемлекетті зерттеп біле аласыз. Білім бізге ол керек. Білім ол біздің болашағымыз. Білімсіз өмір сүру мүмкін емес. Орысшалай айтқым келіп тұр. Көп оқу керек. Білімге үлкен мән беру керек. Көп білім алып. Білім бірінші садикте, я, ояқта да білім береді. Одан кейін дошкольный, баяғы нолевой деп аталды. Содан кейін мектеп, одан кейін колледж немесе университет, яғни осының барлығын білім алып келесіз. Көп білім алсаңыз, сіз далада қалмайсыз. Білім ол біздің өмірге өте керек. Өмір, білім сізге керек. Мен сізге тағы ренжімеңіздер қайта. Математикада көп заттар керек. Кейбіреу керек емес те болуы мүмкін. Бірақ оқи беріңіз, ол да өміріңізге керек болып қалады. Элементарно химия да керек бізге. Өміріміздің өзі физикадан тұрады. Иә, физика білсеңіз далада қалмайсыз. Физика бұл керек бізге. Осының барлығын білім деп атайды. Менің каналымнан көп нәрсе білуге болады. Сондықтан подписаться кнопкасын басыңыздар, лайк басыңыздар.